армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Күннің басты жаңалықтар мен Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда 4 жасар бүлдіршін 4-ші қабаттан құлап кетті. Періштесі қаққан баланың тек миына зақым келген екен. Нұр Отан партиясы бақылау комитетінің мүшелері тұрғын үйлердің ауласы жөнделіп жатқан ықшам аудандарды аралады. Абаттандыру жұмыстары биылғы жылдың қазан айында аяқталады деп жоспарлануда. Баянауыл дуанының аға сұлтаны болған Мұса Шорманұлының мөрі табылды. Мұса Мырзаның мөрі 4-ші ұрпағы Бақыт Біләловтың жеке архивінде сақтаулы. Қарағандыда 4 жасар бүлдіршін 4-ші қабаттан құлап, дүкеннің шатырына түсіпті. Бір аптаның ішінде 3-ші рет қайталанған оқиға кеше болған. Қайта бала аман қалған, тек миына зақым келген екен. Дәрігерлер дүкеннің шатырына құламағанда бала мертігіп кетерет деп отыр. Оқыс оқиға анасы дүкенге шығып кеткенде болыпты. Кішкентай бүлдіршінді 7 жастағы баласына қалдырып кеткен, бірақ бауырынан көз жазып қалса керек, бала 4-ші қабаттан құлап кеткен. Әбүйір болғанда 4 жасар бүлдіршін үй астындағы дүкеннің шатырына құлаған екен. Үлкен кісілердің даусы шықты. Бала құлап кетті, бала құлап кетті деп орысша айтты. Біз жүгіріп түсіге мінбекші болғанбыз мына жерден. Мына жерде никак міне алмай қойдық. Сосын алдық стройкадан жүгіріп барды, лестница алып келдік. Лестница алып келдік. Міндік, мінгесі первый помощь көрсеттік балаға. Бала құлаған тірі, бірақ жағы жыртылып кеткен. Құтқарушылар оны альпинистік дорбашаға салып, төменге түсіріп алды. Періштесі қаққан баланың тек миына зақым келген екен. Дәрігерлер жансақтау бөлімінде жатқан баланың палатаға ауыстырылып, ары қарай емделетінін айтады. Ондай оқиға орын тапқан кеше сағат 12:00-де жедел жәрдем станциясына қоңырау келді. Біздің дәрігерлер міндетті түрде шықты, бүкіл көмек көрсетті. Ал өңір бойынша жаз басталғалы бері жастары 2-ден 10-ға дейінгі 14 бала терезеден құлаған. Жалпы облыс бойынша 14 бала терезеден құлаған, олардың үшеуі көз жұмды. Көбіне жағдайлар бала ата-ананың қарауынсыз қалғаннан болады. Сондықтан ата-аналарға тағы да сақ болуды ескертеміз. Баланың ата-анасы сұхбат беруден бас тартты. Бүлдіршіннің бүгін балалар ауруханасына ауыстырылып, емін жалғастыратыны белгілі. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда аймақтық цифрландыру күні аталып өтуде. Осыған орай Нұр Отан партиясының облыстық филиалы цифрлы технологияларды енгізу жөнінде дөңгелек үстел ұйымдастырды. Бұдан бөлек қарағандылықтар көрмеде ұсынылған IT жобалармен танысуға мүмкіндік алды. Цифрландыру күні аясында Нұр Отан партиясының облыстық филиалында Қарағанды, Павлодар және Шығыс Қазақстан облыстарынан мемлекеттік орган мен бизнес өкілдері жиналды. Шараға қатысушылар түрлі салаларда цифрлық технологияларды енгізу үшін қандай жұмыстарды атқару керектігі жөнінде талқылады. Жақын арада цифрландыру жобасын денсаулық сақтау, білім, қорғау, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық және көлік салаларында қамту жоспарлануда. Осы жылы 5 бағытта жұмыстар қамту керек. Әрине, ЖКХ бағыты бойынша көп жұмыстар әлі жүргізу керек. Көп облыстарында, мына Қарағандыны қоса, қазір өте серпінді цифрландыру жүргізіліп келе жатыр. Сондай-ақ дөңгелек үстел барысында басқа да облыстардың өкілдері цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру жұмыстар жайында айтып берді. Шығыс Қазақстан облысы әкімі аппаратының ақпараттық технологиялар орталығы басшысының міндетін атқарушы Ренат Алманов жаңа жобалардың бірі бірыңғай интеллектуалды жүйесін таныстырды. Инновациялық жоба аймақты қауіпсіз әрі ақылды етуді көздейді. Так планируется внедрить обязательное видеонаблюдение во дворах и на улице. Жоба аясында көшелерге бейне бақылаулар, заманауи жарық шамдар ақылды саябақ пен жылы аялдамаларды салу жоспарлануда. Сондай-ақ жоба Өскемен мен Семей қалаларындағы 20 тұрғын үйді қамтыды. Содан кейін дөңгелек үстел қатысушылары Нұркен Әбдіров атындағы спорт сарайында өткен IT жобалар көрмесін тамашалады. Іс-шараға Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Алмаз Айдаров қатысты.
В свободной экономической зоне зарегистрирована компания «Перспектива КИЗ», которая будет производить рубежи и вот эти 4 типа камер. Терминал экстренной связи. Когда? В данный момент. Когда будет? В данный момент с... Көрмеде қонақтар назарына көптеген қызықты жобалар ұсынылды. Олардың ішінде 1S Fresh бұлттық технологиясы бар. Компания кәсіпкерлердің, менеджерлердің және бухгалтерлердің жұмысын жеңілдетуге арналған. Мәселен, бағдарламаны пайдалану арқылы қызметкерлердің жалақысын қашықтықтан есептей алады. Аталмыш жоба ғаламтор арқылы жұмыс жасайды және кез келген уақытта, кез келген жерде қол жетімді. Бағдарламаның белсенді пайдаланушылары Қарағанды облысының ішкі істер департаменті болып табылады. Охват нашей деятельности охвачен, ну, весь Казахстан. Біздің қызмет барлық Қазақстанда қамтылған, әр аймақта бағдарламалар орнатылған. Сондай-ақ қашықтықтан есептеу деген бар. Ал мынау дарынды балаларға арналған облыстық мамандандырылған мектеп оқушысы Алихан Сәлекеевтің жұмысы. Білімгер стальной гигант роботын 9-шы сыныпта жинаған. Содан бері көптеген жарыстарға апарып жүр. Биыл бозбала 11-ші сыныпқа көшеді. Алихан Ресей қаласында өткен конкурста 1-ші орын алған. Осы робототехника саласына мен 9-8 сыныптан бастап осы саланы оқып келе жатырмын. Мысалы 9 сыныпта мен осы проектімді, жобамды дайындап біттім. Осы 10 сыныпта осы жобамен шықтым. Республикалық сайысқа қатысып 1-ші орын алып келдім. Осы информатика сайысына қатысып 3-ші орын алып келдім. Және осы Ресейде Самаровта өткен сайыстарымды 1-ші орын алып келдім. Ерекшелігі оны сен өзің жасайсың да, және ол мысалы жаңағы роботқа, басқа роботтарға қарағанда 10 есе арзанырақ болып келеді. Шара сонда ақылды қала тақырыбына сәйкес келетін ең үздік деген жобалар анықталатын болады. Әжірқы Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Октябрь ауданына қарасты тұрғын үйлердің аулаларына абаттандыруға 900 миллионнан астам қаржы бөлінген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жыл сайын 100 ауланы жөндеуді ұсынған болатын. Осыған орай партиялық бақылау комитетінің мүшелері ықшам аудандарға рейд жұмыстарын жүргізді. Мынау Майқұдық елді мекендегі 15-ші ықшам ауданына қарасты тұрғын үй ауласы. Бүгінде көшелерге асфальт төселіп, жектастар салынды. Әлі де жарық шамдар, орындықтар мен қоқыс жәшіктерін орнатуға жет. Абаттандыру жұмыстары биылғы жылдың қазан айында аяқталады деп жоспарлануда. Ол үшін облыстық бюджеттен 964 миллион теңге бөлінген. Аулада жол болды, сол жолды қайтадан орнына келтіру, тротуарлар салу, сосын орындықтар қоямыз. Қоқыстарын, жәшіктерін қоямыз, сосын шам бағандарын орнатамыз. Бюджеттен осы жұмыстарға 964 миллион ақша бөлінген, соның 940 миллионына келісім шарттар жасалған, және де жақын арада бюджеттік комиссиядан қосымша 19 миллион ақша алдық, өйткені кейбір аулаларда көрінбеген, бұрын болмаған жұмыстар шықты. Жауапты мекеме өкілдері аулаларды абаттандыру жұмыстарын жүргізуде. Айтуларынша, тұрғындардың талап арыздар ескерілген, бірақ адамдар тарапынан әртүрлі ұсыныстар түсіп жатыр екен. Қиыншылықтар дегеніміз ол халықпен жұмыс істеу. Көп адам түсінбейді, маған былай істеп берді. Біреу айтады, маған былай, біреу маған машина қоятын тұрақты осыншама қып істейді, екіншісі айтады, жоқ, маған керек жоқ дейді, үшіншісі мен газға тұншығамын, жүрге машина қоймасын дейді. Әркімнің тілекті сосын жазады жаңағы, мынаны жұмысты былай жасасы мен жатыр, мынаны былай кеп түсіндіріп айтып кетеміз енді. Біз ана кескілермен көп жұмыс істейміз. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы жандағы комиссия елбасының бағдарламаларын жүзеге асыру жұмыстарын атқаруда. Олардың бірі аулаларды абаттандыру. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес партиялық бақылау комитетінің мүшелері рейд жұмыстарын жүргізіп, атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Нәтижесі қандай, сапасы қандай екендігін және де тек қана бұл жұмыстардың ол жаңағы жергілікті үкіметтік органдардың ғана атқарылуымен жүргізілу керек еместігін, оған осы жергілікті тұрғындардың мынау жекеменшік кооперативтерінің бірігіп осы үйлердің жағдайын дұрыстап ұстауға мүмкіндік жасауына әрекет ету керектері туралы тағы да насихаттық жұмыстар жүргізіп жатыр.
Бүгінгі таңда тапсырмаға сәйкес 50 ауланың 38-ине абаттандыру жұмыстар жүргізілген. Жалпы Қазбек би мен Октябрь аудандарындағы 100 аулаға бюджеттен 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда германиялық қонақтардың қатысуымен жиын өтті. Кәсіпкерлер палатасында ұйымдастырылған семинарда Қазақстан мен Германия арасындағы экономикалық қарым-қатынасты қалай дамыту керектігі талқыланды. Атап өту керек, Конрад Аденауэр атындағы қордың өкілдері жиынды өткізу үшін арқа жеріне арнайы келген екен. Конрад Аденауэр атындағы қор тәуелсіз қоғамдық саяси ұйым. Қор 1995 жылы құрылған. Қордың әлем бойынша 120 мемлекетте 200-ден аса жобасы бар екен. Қазақстандағы қор өкілдігі құқықтық мемлекеттер жергілікті басқаруды парламенттік журналистиканы дамыту және қолдау, сондай-ақ Германия мен Қазақстан арасындағы сыртқы саяси серіктестік мәселелеріне баса назар аударады. Атап өту керек, қазақ жерінде Германия мемлекетінің 200-ден аса кәсіпорны жұмыс жасайтын көрінеді. Бүгінгі семинарда осы компаниялардың қатарын көбейту жағы талқыланып, екі ел арасындағы экономикалық қарым-қатынасты дамыту тұстары да қарастырылды. Бұл жиынды жайдан жай өткізіп отырған жоқпыз. Біз екі ел арасындағы экономикалық және басқа да нарықты байланыстарды дамыту жағын талқылаймыз. Екі мемлекет арасындағы достық көпір бұрыннан бар және жалғаса береді. Өздеріңіз білетінде қазақ жерінде Германияның көптеген кәсіпорындары бар. Олардың қатарын көбейтуді жақында қарастыру керек. Томас Хелм өз сөзінде Қазақстан экономикасының аса маңызды аспектілер туралы егжей-тегжейлі тоқталды. Сонымен қатар ол Германияның әлеуметтік нарықтық экономикасының негізін және үрдістерін түсіндірді. Осы семинарға қатысқан кәсіпкерлер бұл іс-шара өте қызықты және пайдалы екендігін жеткізді. Ну, конечно, учиться никогда не поздно. Бұл жиын қызықты әрі пайдалы деп ойлаймын. Себебі бұл жерде кәсіпкерлерге қатысып көптеген пайдалы ақпараттар айтылды. Солардың ішінен өзімізге керексізін жазып, немесе ойымызға түйіп отырмыз. Мұндай семинарлар жиі өтсе жақсы болар еді. Конрад Аденауэр атындағы қордың бүкіл әлем бойынша 70-тен аса өкілдігі жұмыс жасайды. Қор өкілдері кәсіпкерлер палатасын ұйымдастырған шараны екі ел арасында достық қатынасты дамытып және экономикалық байланысты жақсарту мақсатында өткізді. Айдар Дәренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Павлодар өңірі Баянауыл дуанының аға сұлтаны болған этнограф ағартушы Мұса Шорманұлының туғанына биыл 200 жыл. Қайраткер тұлға ел ішінде білімді шешен мырзалығымен танылғандықтан халық ол кісіні Мұса мырза деп атап кеткен. Бүгінде аға сұлтанның мөрі табылды. Мөр Мұса мырзаның 4-ші ұрпағы минеролог профессор Бақыт Біләлевте сақталған. Мұса Шорманұлының Баянауыл дуанының аға сұлтан болған кезіндегі мөрі 4-ші ұрпағы Бақыт Біләліптің жеке мұрағатында жатыр. Құнды жәдігер Бақыт ағаның атасы Жан Мұхаммедтен әкесіне қалып, кейін өзінде сақталған. Репрессия жылдар Мұса мырзаның ұрпақтары қудаланғанда да бұл мөрге аса ешкім назар аудармаған екен. Мөрдің құрамы таза кварцтан, яғни су тастан жасалған. Бармақтай ғана жәдігердің жоғары жағында кириллица мен Мұса Шорманов деп жазылса, мөрдің табанда араб графикасы мен Мұса мырзаның аты жөні жазылған. Жан Мұхаммедті кампешкілегенде шолақ белсенділер маған көңіл аудармаған. Сондықтан Жан Мұхаммед көкеннің отбасында осы мөр қалған. О кісі жүнге көрсетілген оны. Содан кейін қайтыс болғасын, ол мөр менің әкеме Жан Мұхаммедтің жаңағы отбасында болады көшеде. Содан кейін маған тіке ұрпағы болғасын менің қолыма түседі. Мұса мырза 1814 жылы туып, 1884 жылы 66 жасында дүниеден өткен. Өзі орыс, қазақ, француз сияқты 4-5 тілді жетік білген. 1854-1868 жылдан аға сұлтандық жойылғанша Баянауыл дуанының аға сұлтаны болады. Қызметтен босаған соң этнографиялық зерттеумен айналысып, Сібір газеттеріне материалдар жіберіп тұрған. Кен іздеуші көпестер келе бастағанда арқа өңіріндегі жерсу аттарының қазақша аталуына ықпал жасайды. Баянауылда молда қалдырып, медресе ашады. Сол молдадан мәшһүр Жүсіп сауат ашады. Мәшһүр Жүсіптің талабын ерте танып, білім алуына жағдай жасайды.
Мұса Шорманолы ел ішінде де ресейлік шенеуніктердің алдында да беделді болады. Құнанбай істі болғанда кепілдеме беріп алып қалады. Кенесары ханның бас батыры Ағыбай батырды 10 жыл бойы жүргізілген көтеріліс жеңілген соң ойыздармен келісіп, ешқандай қыспаққа түсірмей елде қалдырады. Мұса Мырза өз төрт ағайынды болса, қарындасы Зейнеп, Шоқан Уәлихановтың анасы. Шорман ұрпағынан би де ғалым да елімізге еңбек сіңірген қайраткерлер мен өнерпаздар да көп шыққан. Ал Мұса Шорманұлы Павлодардағы Баянауыл ауданы Теңдік ауылында Ақкелін қонысында жерленген. 42-тің 15-інде Теңдік ауылында Мұса Мырзаның 200 жылдық мерейтойы аталып өтпек. Теңдік деген поселокте қазіргі Мұса Мырзаның ауылы деп аталады. Сонда жаңа Мұса Мырзаға арналған кесене ашылады. 15-ші сентябрьде. Бақыт Біләлов, минералогия ғылымының докторы, профессор, минералды ресурстар академиясының академигі, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде 46 жыл еңбек еткен. Шорман ұрпақтары және Қаржас шежіресі сияқты орыс қазақ тілдерінде тарихи 4 кітап жазған. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұхар Жырау Қалқаманұлы Абылай ханның кеңесшісі, кемеңгер ойшыл, көмекей әулие атанған қайраткер тұлға. Жыраудың 350 жылдығына арналған салтанатты мерейтойы тамыздың 17-сі мен 18-і күндері деп белгіленген. Мерекелік шара Қарағанды қаласынан 120 шақырым жерде Керней ауылдық округіне қарасты әулие төбенің сол жағында өтеді. Мерейтойда ат жарысып, балуандар күресіп, республикалық деңгейде ауқымды түрде ұйымдастырылады. Бабамыздың мерекесін тойлау тамыздың 17-сі күні басталып, жалпы дайындық жұмыстары тексеріледі. Сағат 12-де спорттық ойындар салтанатты түрде ашылады. Үстен кейін аударыспақ пен көкпар өткізіледі. Келесі тамыздың 18-сі күнгі шара сағат 10-да Бұқар Жыраудың ескерткішіне гүл қоюдан басталады. Одан кейін көкпардың финалында көкпаршылар сайысады. Сондай-ақ театрландырылған қойылым сахналанады. Түске дейін Роза Арынбаева бастаған отандық және шетелдік әншілердің концерті болып, өңірдің шығармашылық ұжымдардың концерті кешке дейін жалғасады. Ал түстен кейін аударыспақтың финалы өткізіледі. Сағат 15-тен 19:30 аралығында Аламан бәйге, топ бәйге, қыз қуу, қазақ күресі сияқты ұлттық ойындарды жиналған жұрт тамашалайды. Кешке қарай спорттық ойындардың жеңімпаздары марапатталады. Онда жарыс жеңімпаздарына арнап, Астана қаласынан 12 миллиондық бір пәтер және Toyota маркалы автокөліктер басқа да құнды жүлделер тігілген. Ал сағат 20-дан 22-ге дейін Ботақара кентіндегі мәдениет үйінде кешкі шоу бағдарлама мен отшашу ұйымдастырылмақ. Бұқар Жыраудың 150 жылдық мерейтойына орай жыл басынан бері түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Әулие Жыраудың мерейтойы жыл соңына дейін жалғасады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.